Баршаңызға сәлем, арнама қош келдіңіздер. Тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінгі тақырып пунктуация. Яғни нүкте, сұрау белгісі, леп белгісі, қос нүкте. Пунктуация тыныс белгілерін дұрыс қою туралы ережелердің жиынтығы пунктуация деп аталады. Нүкте хабарлы сөйлемнен кейін қойылады. Мысалы, маңайда тірі жан көрінбейді. Келесі, жай екпінсіз айтылған бұйрық тілек мәнді сөйлемнен кейін қойылады. Мысалы, кітабыңды маған бере тұршы. Леп белгісі көтеріңкі дауыспен айтылған сөйлем мен бұйрықты сөйлемнен кейін қойылады. Мысалы, шіркін, қандай керемет. Келесі, сұрау белгісі, яғни сұраулы сөйлемнен кейін қойылады екен. Мысалы, ақшам қайда? Немесе, менің бұл ісім сауап емес пе? Қос нүкте бірыңғай мүшелердің алдындағы жалпылау сөзден кейін. Мысалы, жиналыста сөз сөйлегендер Асанов пен Қалиева. Ары қарай, жалғаулықсыз себеп-салдар саласта салдар мәнді сөйлемнен кейін. Мысалы, оларды жазықсыздан жазықсыз сөгуге болмайды. Қыз ұзату оңай емес. Ары қарай, жалғаулықсыз түсіндірмелі саласта жай сөйлемдердің арасына қойылады екен. Мысалы, оның мұңаюына екі түрлі себеп бар. Біріншіден, ағайынмен араздасып қалды. Екіншісі, оны түсінетін адамның жоқтығы. Тақырып түсінікті және пайдалы болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.